Üç. Hey, ассалаумағалейкум, алейкум, құрметті достар, қалайсыздар? Қал жағдайларыңыз, қалай чотан видео салып қалдыңыздар ма? Жігіттер қыздар, короче, бүгінгі біздің видеода Нұрғанат Қоянбаев қонаққа келді. И бүгін біз оған бәріне сәлем, сәлем, сәлем. Сәлем, сәлем. Бүгін, короче, біз оған 10-11 сұрақ қоятын боламыз. Ну там, Нұрғанат, қалай жағдай? Шүкір аман. Көңіл-күй қалай? Көңіл-күй жақсы. Ол жақсы болсын. Вот қазір, короче, мен саған мынау подписчиктерім жасаған бір 11 сұрақ бар еді, сообществода жазып кеткен. Сол 11 сұраққа қазір өзіңе дайынсың ба? Мхм. Кеттік, онда бастайық. Бірінші сұрақ. Free Fire-ға қалай және де не үшін келдің? Free Fire-ға не дейсің, қайдан айтшы? Free Fire-ға қалай және не үшін келдің? Free Fire-ға басында iBig Brain деген ютубер танисың ба? Жоқ, айта берсей. В общем, iBig Brain, бір сол кездері Абике деген ютуберлер болды, олар қазір бар ма білмеймін. Иә. Сондай ютуберлер болды, мен соларға қарадым да. Ол кезде мен Майнкрафт сұр жүрдім ғой енді, сосын Майнкрафттан кетіп қалдым. Майнкрафттан кетіп қалдым да сразу осияға келдім. Сосын где-то бір айдың ішінде там кеттім. Хорош. Значит, контент үшін келдің иә Free Fire-ға? И қызығы, ойынның қызығы болған үшін. Жарайды, екінші сұрақ. Екінші, мына бір подписчигіміз байынан сұрақ жазған екен, арманды қайдан таныдың дейді, яғни мені. Арманды? Мен ғой, мен. А, сен ба? Білмей жатыр едім, рахмет. Так, мен сені бір Discord группаға Санчо деген бұрынғы досым шақырған, сосын барып болды, сол жерде таңдым. Сол күні, короче, мен Дискордта микрофон сөніп тұрды, а? Просто сен кірдің, келесі күні барып уже таныстық. Келесі күні таныстық қой екеуміз, сол күні сен өшіп қойдың, Жарайды, үшінші сұраққа кеттік ал. Подписчигіңді шын өмірде көрсең не істейсің, или не дейсің? Қызы, білмеймін. Давай, фотоға түсіріп алдым. Өзі біледі ғой. Или мен емес, ол мен емес деп қашып кетесің ба? Білмеймін. Жарайды. Уақытында көрсетіп көреміз дейсің, короче. Жарайды, онда кеттік ал, бесінші сұрақ. Қашан вебка қосасың? Жалпы былай ойда бар ма қосу? 560992 подписчик болған кезі. Қызық. Қайттан айтшы, қанша подписчик? 560992. Неге именно 992? Тоғыз жүз тоқсан екі, өйткені тоғыз деген менің туған күні. Соған бір әйтеуір қатысы бар сандар ғой, иә бұлар. Иә, короче, сондай ғой. Жарайды, толық түсіндіре алмаймын. И короче, келесі алтыншы сұрақ. Нұрлан Қоянбаев сенің әкең. Иә, білмейсіңдер ма не? Білмейсіңдер ма не? Жоқ. Нұрлан Қоянбаев ана кинода түстім ғой мен. Қойшы, қайсы киносында бар? Иә, Жизнь в Африке дейін ба, қалай еді? Бизнес по-казахски в Африке деген киносына түсті. Негр боп па? Иә. Яғни бұның бәрі рофл болды. Рофл емес бұл. Иә, иә. Кеттік ал, жетінші сұрақ. Нұрғанат, қызың бар ма, немесе балаң? Яғни бөпелерің. Сенің превьюға қойған суретіңдегі қыздан әлдеқайда әдемірек. Короче, әрі қарай түсіндіңдер ғой. Ол үшін ойнап айтамын, балаң бар ма деген әшінде отыр қа. Не ғой, қызың бар ма, оған кәдімгі жүретін қызың бар, бірақ мен превьюға қойған қыздан әдемірек, иә? иә, превьюға қойылған қызға обидно болмасын бірақ. В общем, түсіндім, короче. Тоғызыншы сұрақ, сегізінші сұрақ. Жасың нешеде? 18-де. Күшті. Ал, жарайды, онда тоғызыншы сұрақ, бізде қызық сұрақ. Карантин
карантин егер бір жылға созылатын болса, күнде қолданылатын үш затты айтшы. Бірақ оның барлығы Н әрпінен басталу керек, яғни Нұрғанат деген. Өте ұзақ ойланасың бар ғой мына сұрақ. Ойлан, ойлан, ойлан. На. Күнде қолданатын. Нан. Нан. Так. Сосын, сосын, примерно. Насвай. Жой. Мен сен сияқтымын сон. Так, на. Сосын тағы не? Нан. Нан. Небо голубое, солнце золотое. Ондай жоқ па? Ондай жоқ. Жоқ, ойлансай, мынадан көретін заттар көп қой. Не мысалға? Мысалға нан жарайды ал, тамақтан нан ал. На компьютер, на телефон, на интернет деген керек емес па? Жоқ. Бәсе, бұдан сияқты екенсің. Короче, ну деп, ну деп айт десе, типа бір әріпті айтсам, нұр керек, нұр керек, нұр. Ниет керек. Во-во-во-во-во. Молодец, мынаның ответі ерекше болды, молодец, арзам. Кеттің онда, 10-шы соңғы сұрақ. Майнкрафты тастап кеттің ба? Жоқ, екінші каналым бар ғой. О, қызық, қызық, айтып кетсей, описанияға салып қойық. Описанияға салып қойсаң, короче, екінші каналым бар, ол каналдың аты Нота Плей. Нота Плей, иә. Болды? Болды, болды. Ішінде әртүрлі видео сүрем болды. Жарайды, болды, сонда сенің екі основной каналың бар. Яғни, ой, екі основной, екі каналың бар, біреу основной. Үш канал, төрт канал бар. Күтіп-күтіп қыздар біліп атыр, жігіттер қыздар. Болды, онда жігіттер қыздар бүгінгі біздің... А, тота-тота, айтпақшы, мына бір подписчиңіз бұлайынан саған бір өтініш сұрақ емес, өтініш жазған екен. Так, алмас салып бермейін басынан басын айтып. Жо-жо-жо, қара, Нұрғанат қоямбай, видео түсірмей кетті, айтшы түсірсінші деп дейді. Сенің видеоларың өте қызықты, сен типа күтетін подписчиктерін жазғаны. Ал жігіттер қыздар, бүгінгі біздің видеомыз аяғына келіп қалды. Иә. Короче, бүгінгі біздің видеомыз аяғына келіп қалды. И бүгінгі біздің каналда болған Нұрғанат Қоянбаев. Мен ұлы трехглазый ворон, все обитель, все общество, все мира, все вышли. И және де свободный, свободный қазақ. Свободный. Дука. Сөйлеу бола ма? Сөйлеу сен. Болды ма? Біздер қыздар, короче, описанияда Нұрғанат Қоянбаевтың Free Fire арнасы и және де Майнкрафт түсіретін каналы описанияда болады. Өтіп кетейік, каналдарына кіріп, видеоларын көріп, лайк басып, және де осы мен арнама тіркеліп, лайк басып, комментарияға келесі қандай... Ютуберді шақыратынды, комментарияға жаза кетіңіздер. Ой, мені. Всем пока, чао. Давай, Нұрғанат. Давай.